су жылы болу керек. Иә, су жылы болу керек. Сонан кейін ана нанға ұнға аштық салған кезде, енді оның бірінші сорт болу керек та. Бірінші сорт. Жай болмайды. Жай, жай, ол жабысып қалады. Сонан кейін оны ұят болады да. Сонан кейін ыстық бауырсақты алған кезде. Қаймақ пен. Қаймақ болса, қаймақ пен. Ой, бәрін жазып алдым, бүкілін жазып алдым. Енді мен студияға кеттім. Е, сіз самауырынға қарап отырыңыз. Өзіңіз алып барасыз ғой. Бол, бол, бол. Жетінші арнада шай ішейік бағдарламасына қош келдіңіздер. Самауырынымыз сарқырлап дайын болса, біз бастаймыз. Және де бүгін біздің қонағымыз ел ішіндегі ең ер жүрек әншілеріміздің бірі. Ауылын сағынудан шаршамайтын әнші, және де өз имиджін ешқашанда өзгертпейтін Нұрлан Абдуллин! Оу, е! Алдың кетті! Абау! Бәрекелді, қошеметтерің болды. Студиямызға қош келдіңіз аға. Сұстық па? Рахмет. Ой, бой. Нағыз шайға. Байында өзі. Жайғасыңыз аға, қош келдіңіз студиямызға. Енді көрініп тұр сіз пысық екеніңізді. Шыныңызды айтыңызса, ауылда өстіңіз бе? Ауылда өстіңіз, е? Ауылда өстім. Қырманға бардым, шөп шаптым. Жаңағы қойдың стрижка дейді, қойдың да жүнін алдық, көпкіге бардық, в общем, істемеген бәрін темекі жинадық деген сияқты. Балагерімізді бәрін өттік, отында жардық, көмірді тасыдық деген сияқты. Бәрі болды. Үйді де ақтадық. Қошеметтеріңіз болсын. Енді үй әктеп жаңағы сүйір сауып дегенде сияқты. Жоқ, сүйірге жеткен жоқ. Енді байқағаным Нұрлан аға, сіздің туфлиіңіз таптаза. Ол әрқашан қайда тойда болсын, концертте де болсын, таптаза жылтырап тұрады. Бұл фобия ма? Деп қойсын. Ұят болды ма? Жоқ, бұл фобия емес. Бұл жаңағы әрбір еркектің расында да бір ерекшеліктер болу керек та, аяқ киім. Енді суретке қарап алайық Нұрлан аға. Ойбай, бісміллә. Кімнің ойы негізі Нұрлан аға? Бұл менің ойым. Өзіңіздің. Маған өші қолыңа ұстаңыз, басыңызға қойыңыз деген әңгімелер кетіп өтті, мен айттым. Мен оданша деп бүйтіп ұстап тұрайын да. Не деген? Туфли. Пысық екеніңізді білеміз, тіпті ғаламтордың өзі де біледі. Мына бір суретке қараңыз енді Нұрлан аға. Ғаламторда ма? Ойбай, не қып жоқ? Бауырсақ, сосын не бар? Пирожки? Әрине шай. Қаймақ жетіспей тұр мына жерде. Иә. Қазір алып келеді өзі. Мынау иә, ас үйде кейде шабыт кіріп жаңағы қожайын болып сондай мысалы. Аспаздық деген не? Өзім қолыммен сол жаңағы мен пісірген бауырсақтарым ғой. Менің әке шешем таңертеңнен кешке дейін жұмыста болады. Сонда екі қарындасым маған қалады. Шаштарын тараймын, фартуктарын түктеймін, жаңағы шаштарын өремін, бантиктерін тағам, гольфиктер жыртылып қалса соны жамаймын, бірге сабақ оқимын. Кірлерін жуамын. Е, бауырсақ пісіремін. Бауырсақ пісіремін. Жұмыртқа қуырып беремін десем. Бәрін істеп беремін. Бәрін қол мерекелі. Қошеметтеріңіз болсын. Ал бәрекелді. Енді мына суретке жаңа қарасам, бауырсақ деген жаңа ертегі есіме түседі. Енді қазір бір ойын ойнайық Нұрлан аға рұқсат болса. Мен түлкі болам? Сен түлкі? Түлкі болам? Сіз бауырсақ боласыз. Ойынның шарты бойынша бауырсақтың кімдерден қашып құтылған әндетіп айтасыз? Сіз? Е, кімнен? Қазір мына жерде біздің экранда суреттер пайда болады. Сол суретке қарап, жаңағы сол суреттен қашатын боласыз, сол заттан қашатын боласыз. Егер де қаша алмай қалсаңыз, мен түлкі сізді жеп қоямын.
ойынның шарты бұл дегенменен, иә? Ал бәрекелді, іске сәт бастаймыз. Ең бастысы ән болса болды. Қошеметтеріңіз болсын. Арнайы жетінші арнада бауырсақ ертегісі. Кеттік. Мен әжеден қастым. Мен атадан қастым. Мен қасқылдан қаштым, мен аюдан қаштым, мен апайдан қаштым. Мен сабақтан қаштым деп. Мен сабақтан қаштым. Жоқ, мен отандан қашпаймын. Отандан қашпаймын, армиядан қашпайсыз. Сақал алудан да қашпаймын. Сосын? О, байқаңыз, мен жеп қоюым мүмкін қазір. Мен бұл қызды алдым да қаштым. Ал бәрекелді, қошеметтеріңіз болсын. Мен осы қыздан қаштым десем, Нұрлан аға, дұрыс айттыңыз, мен осы қызды алып қаштым деп, негізі ұстаттырмайтын бауырсақ екен біздің. Нұрлан аға, қошеметтеріңіз болсын. Иә. Негізі достарыңыз көп, иә аға? Құдайға шүкір. Видеоға назар аударайық қазір. Байқаймын. А, Анатолий. Сонымен, Нұрлан аға, Анатолий деген кім? Шынын айтайын ба? Иә. Анатолий деген бар ғой. Қыз кезімдегі атым. Әдемі айттыңыз осы ба? Иә. Қазақтарға Нұрланмын, бірақ орыстарға Анатолиймін ғой мен десең де. Анатолий деген сонда өзіңіздің атыңыз, иә? Иә, анау көз тимесін деп бір машинаның номерін жиегіндегі әдемілеп тұрып жазып қойыпсыз, иә, Анатолий деген. Бір клипті назар аударайық. Әдемі, мен ойымша Натали ханым сізбен бірге бір дуэт болсам деген сияқты армандап жүр, иә? Мүмкін. Сіздің ойыңызда ондай бар ма? Қыз дайын болса жігіт дайын ғой. Қыз дайын болса жігіт дайын. Қошеметтеріңіз болсын, иә. Нұрлан аға, біздің студиямызда тұрақты Айдар бар, караоке деген. Негізі сіз караоке көп барады деп естідім мен. Көп емесің, бірақ анда-санда барып тұрмын. Иә, караокеде қандай өлең айтасыздар? Ән көп қой, жақсы әндер бар ғой. Айтамыз ба, Нұрлан аға? Көрейік. Іске сәт. Шайшик бағдарламасында караоке Айдары. Студиямызда Нұрлан Абдуллин. Қошеметтеріңіз болсын, Нұрлан Абдуллин. О, Нұрлан аға, футбол. Футбол. Футбол, футбол. Ұнатасыз ба футболды? Ойнайсыз ба футбол? Әрине, ойбай, бала кезімізде енді. Футболды ойнадық, ләңгіде ойнадық, асықты ойнадық. Ойнамаған ойын қалмайды ғой бізде. Футболшылар арасында достарыңыз бар ма? Футболшылар арасында, әрине, Самат Смақов деген, Давид Лория деген жігіттер. Қақпашы. Қазақстан құрамасы жайында, Қазақстан футбол жайында. Не айтасыз? Не айтасыз? Жоқ, енді
көш жүре-жүре түзіледі дейді ғой. Әрине, ол үшін уақыт керек. Меніңше, қазіргі футболист емес. Мына жаңа буынды өсіп келе жатқан жас балаларды меніңше соларға көп назар аудару керек. Сол кезде Қазақстан құрама командасы әлем деңгейінде шемпион болады. Құдай соған бұйырсын. Амин. Нұрлан аға, қазір соңғы жаңалықтарды білесіз бе? Біздің жанкүйерлер, біздің футболшыларға ұсыныс жасады. Доптың орнына ләңгі тебіндер депті. Ойбай, доптың орнына ләңгі тебіндер. Көзбен елестету қиын болды. Қалай бұл қазір назар аударайық экранға? Міне қараңыздар. Аршавин жүр ғой мына жерде. Аршавин жүр. Андрюха. Андрю. Мүмкін ләңгіден чемпион болып қалар. Ләңгіден? Ләңгіден чемпион болып қалар, иә? Ой, біздің жігіттер асықтан чемпион болады. Асықтан. Қой, мергенбіз ғой біз. Асықпен тігіп-тігіп. Асықпен. Нұрлан аға, рұқсат болса, мен қазір мен қолымда қазір ләңгі. Ой, баяғыда иә, өзіміздің қазақтың ләңгісі. Баяғыда шашатын нелер бар ғой, содан кесіп алатын еді де ана. Иә, иә, иә. Сіз футбол жақсы ойнайсыз, иә? Футбол жоқ. Керемет ойнаймыңыз. Керемет ойнаймын. Маған ләңгі тепкізейін деп отырсың ғой сен. Иә, мен сізбен қазір жарысып көрейін. Иә? А, сөйтесің бе? Жарысамыз ба? Көреміз бе? Қызық көрсін. Иә. Қошеметтеріңіз болсын. Иә. Сен өзің көрсетші. Мен негізі білмеймін, аса қатты ойнамаймын, бірақ көрейін ал. Так. Санап көреміз. Негізі былай білесіз ғой. Иә? Аяқты былай. Ал. Жүп. Мына бір. Бір. Ау. Ба. Бір. Ау. Ба. Бір. Қай тілде ол? Ау. Ба. Кеттік. Өзіміздің тілі ба? Бір. Ау. Екі аққына. Екі аққына. Енді мен жеңілу керекпін ғой, білесіздер. Люр дегенді білесің ба? Жоқ, жоқ, жоқ. Люрді білмейсің ба? Бұлай ма? Тиді ма? Жоқ, тиді жоқ. Оу! Тамаша. Енді маған етін айтады, қалсе сен Нұрлан Абдуллин жеңді Данияр, олай болмайды десе, мен қазір былай көрейін. Қазір мен былай жіберем. Ләңгін үстіге жіберем, мұла мен өткіземді, сосын барып былай тигізем. Көреміз бі? Е. Ал, дайын болайық. Мұна енді люр болды. Енді люр болды. Рахмет. Рахмет, рахмет. Шешеміз. Алма жеңіз. Сөйтіп айтатымыз, жаңа бір ауба деген сақ. Ауба. Ілік дейді бейтіп. Ілік. Ілік деген жаңа іліп отыратын бейтіп. Аяғын жерге тигізбейсің бейтіп. Е, осы. Бұл, мен білдіреп, мені. Бұлай, сонда мына түсірмеу керек, е, жерге? Е. Бұлай. Бір, ау. Е. Бір. Қалай әдемі, екі. Қалай әдемі. Е, баспен, Нұрлан, баспен. Жұлдыздар құрамасында ойнадыңыз ба, Нұрлан аға? Жұлдыздар құрамасында біздің футболшылар бар ғой, жұлдыздар. А, жұлдыздар жоқ, мен тек тренер, спонсорлық. А, спонсор ретінде. О, спонсор ретінде. Біздікілер негізі барып келді ғой Ресейге, иә. Қалай бар? Жүлде алды, орын алды. Молодец. Бұл да керемет. Нұрлан аға, өзіңіз дайындаған шайдан алып отырыңыз. Тәп-тәтті қып-қызыл шайдан. Мен де алып қойшы, топ қой. Сен көрші со дәмі. Оо, анау-мынау мен сексеуілмен қайнатқан шай ғой бізді. Керемет. Әскер кезіңіздегі өлеңдеріңіз есіңізде ма? Городские цветы. Гитара студия, бола ма? Гитара студия. Вот опять вам крыс. Сейфуллин гитарсы жүрген бе? Сәулем, мен де сенің жақсының болайын. Ақ сәулем, мен де сенің жақсының болайын. Армияда жаттыңдаймын. Ақ сәулем, алсаңыз ба? Мен де сенің жақсы әнің. Ой, ой,
ертең бір хат жазбасам деп қойды. Ақ сәулем деген ән хит болды. Ой, бу! Э что? Нұрлан Ақсәлемді айтасың ба бүгін деп қыздар сөйтіп шыды. Вечер ойнаған кезде. Дебилдердің өздері Ақсәлемді айтып беріңізші деймін. Иә. Талай қыздарды сындырған шығарсыз Нұрлан аға осы әнмен. Жоқ, талай қыздармен таныстық деп айтсам. Таныстық, иә. Таныстық талай қыздармен. Жақынырақ десең. Ойбай, ол кезде ты что? Бетіне сүйсең қызарып, бозарып, терлеп, маңдайың жіпсіп. Деген сияқты. Осындай сұрақ, Нұрлан аға сізге осындай сұрақ. Сақалсыз бұған кездеріңіз болды ма? Ойбай. Мен сақалсыз жүрсем, танымай қалады. Танымай қалады. Бір рет бір ыстық көлге барғанымыз бар еді. Ойладым мен кішкене бетін несінші тынықсыншы, закар алайын, көлге түсейін, жаңағы деп сөйтіп сақалымды алып тастасам, енді жігіттер көреді ғой. Ой, Нұреке, сен ба деп, амандасып отыр. Чуть бірдеме жетіспей тұрған сияқты. Немене сөйтіп сағынсың өзіңмен дейді. Менен сақалсыз тыржанаш жүрген сияқты адам болып көрдім де өзім өзім. Енді бізді қазір, иә, көрермендер түсінбейтін шығар, бірақ қазір елестетуге мүмкіншілік бар, назарларыңыз экранда болсын. Бісмілла. Ойба! Бір актерге ұқсайсыз. Бір актерге ұқсай ма? Стивен Сигал. Ұқсай ма? Мұны әбден бауырсаққа тойған кезім ғой мен. Қаймақпен. Баяғы анау әжелеріміз сепаратормен не деді ғой? Сүтті. Сол сепаратордан қаймағы. Сол қаймақты көрдің бе сен? Жоқ. Тілің жұтып қоясың ғой. Біз қазір кефир ішеміз. Биос десе. Биос ішеміз, иә. Негізі өзіңізді кинодан көрдіңіз бе? Кинодан? Иә. Жоқ. Мен ойымшамен сақалды қырып тастап, иә, бір блокбастерға түсу керексіз сен Нұрлан аға. Баяғыда бірім жолдасым бар еді, мен студенттік кезімде оқып жүрген кезде айтады, сенде денең болса дейді де. Иә, фактура. Денеме дейді, тек шапан ғана жауып алатын едім дейді, астына шеңге келмейтін едім дейді. Сонан кейін дейді, денеме су шашып алатын едім дейді. Неге десем, рахат қой, мынандай денеге су шашқан дейді. Ана өзінің көңілі ғой. Көңіл керек келді. Жоқ, әрине енді ондай бір жақсы көркем сурет фильмдер түсіріп атса, мағыналы, жаңағы, неге түспеске? Біздің қазақтың бір крестный отец деген бір киносы болса. Мен саған қоңырау шалған кезде сен маған жоқ демейтін шығарсың. Деген соны жынды деді, жынды деді. Нұрлан аға, енді соңында, бағдарламамыздың соңында өзіңізден бір ән сұраймыз. Енді мына студияда қандай керемет біздің қарындастарымыз отыр. Сұпсылу ақ тамақ, аппақ тамақты. Аппақ тамақты қыздар отыр. Сол кісілерге және мына теледидардың ар жағындағы телекөрермендерге, иә, апаларымызға, аналарымызға, оларда кезінде ақ тамақты қыз болды ғой енді деген сияқты, ақ тамақ деген әнді орындап берсеңіз қалай қарайсыз? Сұраймыз сахна төрі өзіңіздікі, Нұрлан аға. Сүйлі. Аклың асқан дариядай, көз жетпейді ауа.
тама. Шыққан күндей жар кетіп, бұл тастынан ау. Қайран болмай көрген жан бір кетпейді аттама. Айдың көлдің ерке сай, еркін өскен ай атшаба. Күл бақшада сайраған бол болын сенге аттама. Оқтан өткірі жар кеткен қара көзің ай, қорғасындай балқытар айтқан сөзің аттама. Сымға тартан күмісте нәзік белің ай, сәтті күні жаралған жансың өзің аттама. Айдың көлдің ерке сай, еркін өскен ай атшаба. Күл бақшада сайраған бұл болымсың ей аттама. Қайырлы кеш, құрметті телекөрермендер, және де бүгін біздің студиямыздың қонағы сұлу қыздарыңыз, қазақтың ерке әншісі Айдана Меденова. Айдана, қош келдің, қолынан бір сүйіп қояйыншы. Жайғасып отыр, қош келдің. Рахмет. Шайдан алып отырыңыз. Бірден ба? Бірден шайдан алып отырыңыз, біздің студияда осындай дәстүр. Негізі қазіргі жастар осындай кешемен шай ішпейді. Қазіргі жастар осы заманға сай жастар осындай бүтілкемен шай ішеді. Саған деген осындай сыйлық қабыл. Ой, рахмет. Шай, бүтілкемен шай ішіп отырасың. Рахмет, көп-көп. Айдана, сен шүлдесең, немесе қарның ашсаң да тіпті микрофон ұстамай, микрофонның орнына кәдімгідей осындай бутылка қолыңа алып жүресің. Сол рас па? Чо? Микрофонның орнына. Рас емес, иә? Онда назарың экранда болсын. На. Ол жай ғой, репетиция. Дайындық жақсы болды. Қолында кәдімгідей бутылка сеніп ойнап отырсың да. Қалай микрофонмен айтқанда дауыс жақсы шыға ма, немесе бутылкамен жақсы? Бутылкамен жақсы. Бутылкамен жақсы шығады, иә. Иә. Енді әртістердің арасында Айданамыз жақсы тренд қалыптастырды.
Бұл жақсы тренд. Менің ойымша, егер де үлкен концерттерде Қазақстанның бүкіл жұлдыздары жаңа Қайрат Нұртас болсын, Ернар Айдар, тағы да басқа әншілер микрофонның орнына бутылка ұстап жүреді, бірақ Роза Рымбаева тек қана сол кісі микрофон ұстап жүрсе, әдемі болатын сияқты, иә? Негізі маған бір ой келіп тұр, үлкен концерт болса жаңағы жігіттер квартеті келеді ғой, жігіттер квартеті дыбыс режиссеріне келеді де, бізге микрофон керек емес, өзімізде 4 бутылка болады, сонымен өнер көрсетеміз деген сияқты, иә? Ал, иә, негізі осындай сұрақ, сіз жұлдызсыз ба? Шын айтыңызшы. Жұлдыз аспанда ғана. Қазір назарыңыз экранда болсын. Ой. Мен Инстаграм парақшамды бәрін қарап шыққан сияқтысыздар. Сіздің қолыңыз ғой, Айдана. Иә, иә. Кәдімгі жұлдыз, қазақтың жұлдызы. Әдемі, сұп-сұлу жұлдызы. Айдана Меденова, қаптап қошеметтеріңіз болсын. Негізі мынау видеоға қарағанда, бұрынғы 90 жылдағы дискотекалар болады ғой, шар, жанттағы шар сияқты. Дәлелдеттік, жұлдыз Айдана Меденова, қошеметтеріңіз болсын. Енді караоке айту жақсы көресің ба? Караокеде өлең айту жақсы көресің ба, Айдана? Иә, жақсы көрем. Қандай өлеңдер айтасың караокеде? Сол проблема ғой. Проблема. Караокеге барғанда қандай ән айтатынын білмей қаласың. Шыны керек. Айдана, назарыңыз экранда болсын. Бұл кісіні танып отырсыз ба? Иә. Кім бұл? Ерболат Құдайбергенов. Ерболат Құдайбергенов, иә? Менің негізі, Айдана, бір арманым бар. Осы студияда сол арманды орындап берсеңіз. Ерболаттың ең танымал әнін білесіз ғой. Иә. Біздің жігіттер деген ән, иә? Иә. Соны біздің тұрақты Айдарымыз караоке Айдарында сол әнді орындап берсең. Өзінің кәдімгі нәзік дауысыңмен. Бұл менің арманым. Ерболат сияқты айту керек қой. Иә. Көреміз ба? Іске сәт. Мен өзіме қызық шыны керек. Сөзі бар ма? Сөзі бар. Ендеше Айдана, өзіңізді сахнада күтеміз. Ал, іске сәт. Таңда оңай емес, Айдана, оңай емес. Қошеметтеріңіз болсын. Браво, браво, Айдана. Мә, өте ауыр. Ән таңда оңай емес, Айдана. Ән таңда оңай емес. Әндер өте ауыр. Өте ауыр. Негізі, әншілерге ән таңдау, жар таңдаумен бірдей дейді. Сол рас па? Иә. Иә. Сен негізі, қалай? Ән таңдағанда басын көп аурама, немесе жарыңды таңдағанда басынды көп қатырдың ба? Ән таңдағанда көп басым ауырды. Ән таңдағанда. Жарыңды бірден таптың, бірден сүйдің. Және де айтып кететін жайымыз бар. Біздің Айдана жас ана, сондықтан қошеметтеріңіз болсын. Ол мені таңдады. Ол сені таңдады. Бәрекелді. Танымал әнші ретінде жаңа отбасы қалай қарсы алды? Жақсы. Жақсы қарсы алды. Айтып кетші кішкене, ағылшынша тұға, ойнап айтам, жәретті. Қарапайым, жания, жақсы барлығы, қазақи. Ешқандай менің жұмысыма, ешқандай жаман, ешқандай сөз айтқан жоқ. Негізі сен қалай қарсы алды екен, жаңа отбасы, саған деген жаңа отбасы, біз сол туралы видео бар. Назарың экранда болсын.
нағыз келін ыдысты тап-таза қылып 5 минутта жуып болады. Кеттік па? Баста. Эй, салдыратпа, шетін шыр жібересің. Ферриді өлгенше құйған не? Ақшаға келген дүниені. Дұрыстап майын кетіріп жу. Айдана Меденова, біздің үйде ыдыс-аяқ жуып жатыр. Жұмыстағыларға көрсетемін. Керемет, иә. Жоқ, ондай болған жоқ. Керемет, иә, керемет, керемет. Қошеметтеріңіз болсын. Менің енем ондай емес. Менің енем өте жайлы кісі, өте жаны таза, жақсы, өте мейірімді кісі. Мейірімді кісі. Ондай емес. Айдана, рұқсат болса, өзіңізден бір келін шай сұраймыз. Келін шай. Енді мен шай маманы ретінде, енді осы шай ішек бағдарламасын жүргізушімін ғой. Мен сені сынап көрейін, иә? Өте ауыр сияқты ғой мынау шайнектеріңіз. Ауыр емес қой. Ауыр екен. Оны бодибилдер жүрген келіндер қойған. Айданаға көмек көрсетейік, иә. Саған қалай? Болмаған, иә, енді өзіңе де құйып қой, ыстық шай бұл негізі. Семейский или балқарский? Қаскеленский бұл. Мен семейский. Семейский сен шай. Қас сынап көрейік енді. Ал... Бірақ мен дайындаған жоқпын. Бірақ ренжіме, Айдана, мен шыныңды айтамын, иә? Иә, жарайды. Өте балдай, өте күшті, өте әдемі, өте ыстық, өте қызыл шай. Рахмет. Айдана, негізі сен өнерлі отбасында дүниеге келді деп білеміз. Сол рас па? Иә. Отбасым өте өнерге жақын. Ансамбль болып жұмыс істедік. Иә. Аты қалай ансамбльдің? Меденовтар жан иесі. Меденовтар жан иесі. Папаң қандай инструментте ойнай біледі? Мысалы? Көп аспаптарда. Домбырада, гитарада, баянда. Баян. Жалпы қай инструмент алса да ойнап кетеді. Иә, слухы бар кісі. Иә, слухы бар. Менің ағам да сондай. Әпкем ғана ойнамайды. Әпкем ойнамайды, түсінбеп білемін. Мен өзім пианино скрипкада ойнаймын. Пианино скрипка сосын, домбыра, виолончель, орган деп айта бер, кім біледі оны? Мен ойнай беремін. Бәрінде ойнаймын, иә. Енді нервіде де ойнай беремін. Біріншіден өнерлі отбасынан дүниеге келдің, екіншіден папам мысалы гитара, домбыра, баянды ойнай біледі. Келесі ойынымыз саған оңай сияқты болатын. Енді ойынның аты музыкалық аспапты тап деген ойын. Қазір сен бет бұрысың маған қарай болсын. Қазір біздің Заратустра деген бенд осы ойынымызды ойнауға мүмкіншілік етеді. Қазір жігіттер... Экзамен сияқты қаламын да? Бір әуенді орындайды. Сен бұл әуенде қанша аспап болды екен тауып беру керексің. Сұнықты қой. Бірінші әуен. Жігіттер, кеттік. Қанша аспап бар, және де ол қандай аспаптар? Білмеймін, көп сияқты. Үшеу? Иә. Үш аспап. Үш аспап. Гитара бар. Негізі дұрыс, иә, соло гитара бар. Қошеметтеріңіз болсын. Иә, дұрыс. Мынадай шейкер бар, шик-шик. Қатты-қатты дыбыс шығарып жатқан. Енді ол барабан. Иә. Қайталап көріңіздерші, қайталап көріңіздерші. Replay. Иә, қараңыз Айдана, әне қараңыз. Қараңыз. Байқа. Мұқият болыңыз, Айдана. Екінші әуен жігіттер кеттік. Енді білетін болын. Енді аккордтар пайда болды. Аккордтар пайда болды. Аккордтар пайда болды. Сана жүрек. Төртеу. Дәл таптың соло гитара, барабан. Бас гитара. Бас гитара. Және клавиш. Клавиш. Қошеметтеріңіз болсын. Ал енді іске сәт, соңғы әуен мұқияттында. Аш болсын. Саксофон! Саксофон! Дұрыс, дұрыс. Мен білем, қарай бер. Қарай бер. Қарай бер. Сіздің ағаңыз бұл.
Тамаша. Шайшик бағдарламасында Ермек Меденов, Туғол Шапалақ. Ой, мен ағамның саксофонын сразу танимын. Е, қош келдің. Бірден тапты ғой. Любой аспаптың орнын. Бірден тапты, е. Ермек, негізі сені суперстар кезеттен білеміз. Е. Рахмет, рахмет. Жақсы музыкант, кәсіпқой музыкант, жақсы саксофонист және де әнші. Қошеметтеріңіз болсын. Негізі біз е, есімізде бар. Енді сол жылдарын бері не өзгерді шығармашылығында? Қандай өзгерістер болды? Өзгерістер сол жүрміз айтар. Иә. Неге саксофон таңдадың, Ермек? Неге домбыра емес? Неге енді ол енді кішкентай кезімізден Батырхан ағамызға еліктегеннен шығар. Содан кейін. Бәрекелді. Айдана, Ермек, бір-бірлеріңізді жақсы түсінесіздер, е? Бір көзбен қарағанда, е? Бір сөзбен айтқанда мен түсінесіздер, е? Иә, түсінеміз. Ендеше, олай болса, қазір осыны тексеріп көреміз біз. Ол үшін қазір осы студияға біз төрт қорап алып келеміз. Рұқсат болса. Ермек, қызылы саған, ашпай тұр әлі. Yeah. Асықпа. Намаған, е? Е, но сізге Айдана. Енді бұл ойынның аты Қолтырауын деп аталады. Бірінші Айдана сіз ашасыз, одан кейін жаңа тұспалдап түсіндіруге тырысасыз. Түсіндікті ғой, е? Сіз тау болу керексіз, Ермек. Ал, іске сәт, қошеметтеріңіз болсын, біз бастаймыз. Е. Атын білесің ба? Бұл... Жетін нәрсе. Түсі жасыл. Мен Аминаға берем. Кішкентай кезінен пюре жасап берем осыдан. Білесің ме? Каша. Жоқ. Жоқ, жидек. Маған үшінде қалай каша жататынын? Так, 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 так. Капустан және асынан. Капустаның бір шишкасы ғой? Өте пайдалы, кішкентай балаларға береді. Өте пайдалы. Брокколи, да? Брокколи, да? Көрсетті ғой, мұне? Брокколи, дәл брокколиң өзі. Мәрен таптың ғой. Ал енді саған жол береміз. Ермек, қолыңды ал. Дұрыстап қарап ал. Бұл мен... Зат қой кәдің. Зат. Линейка? Біріншіден зат, иә. Линейка? Линейка, нам нес. Линейка на пайма? Өлшейтін. Сантиметровый лента. Иә. Қалай дедің? Линейка на пайы. Енді сенің жолың. Қарама, қарама, енді қарама. Бұл енді неде қолданады? Жиһаздарда. Жиһаздарда қолданады, иә. Ғой деймін. Білмеймін. Өзім білмеймін не екен. Кірпіш. Жоқ, а? Мебельді бұрайтын анда емес пе анда? Кішкентай. Сол ғой ана. Мебельді бұрайтын анда. Не ол аталады? Аталады. Атертканың несі күрделі түрі. Алты бұрыш деп аталады, иә? Алты бұрыш. Алты бұрыш деп аталады, иә, бәрекелді. Көрсетіңіздер ме? Мен міне айтып тұрмын. Алты бұрыш. Осындай зат міне. Мен ондай бар екен деп білмеймін. Алты бұрыш. Дұрыс қой. Мынау сонда дұрыс, дұрыс. Ермек дұрыс тапты. Қошеметтеріңіз болсын. Иә. Алты бұрыш деп аталады. Ал енді сіздің жолыңыз Ермек. Ал қарап жүрейін. Бісміллә деп. Е, болды. Бұны бар ғой. Негізі. Бачты интернетті ашқасан для похудения деген сияқты тема ғой. Бұл жеміс жиде. Не?
қалай жемиске жатат? Жемиске жатам. Көкөніс емес пе? Көк не бұны қосады, тамақтарға қосады. Бұл мен арықтайды. Годжи, что ли? Жоқ. Бұл бұның өзінің атын ұмытып тұрмын, бірақ та білемін. Каз. Енді қарап алайыншы. Каз. Не ол? Сусындарға дәм береді. Имбир. Оо, иә. На мен қалай азуға болады? Жоқ, бұны ауырып атқан картошка сияқты мына. Иә. Бәрекелді, қошеметтеріңіз болсын. Жақсы ойын болды. Маған қатты өте ұнады. Студиямызға уақыт бөліп келгендеріңізге мың алғыс білдіреміз. 7-ші арнаның атынан. Қошеметтеріңіз болсын. Рахмет. Қошеметтеріңіз болсын.